бауырым, ақынды қадірлеп, әншіні құрметтейтін қазақ елі. Армысыздар, барыға шүкір, азға қанағат ететін қазақ елі. Араға апта салып, алдарыңызға қайта шықтық. Сазды әуен мазмұнды әңгімемен өрілген Бейнеки шоуды бастаймыз. Бүгінгі кештің қонағын қалың көрерменнің сұрауымен, ауыл аймақтағы ағайынның қалауымен арнайы шақырдық. Өлең құрап айтса ақындығымен таңғалдыратын, ән айтса әншілігімен тамсандыратын, үлкен кішінің қыз жігіттің көңілін баураған жастарын Төреғали Төреәлі ұлдарыңызды қарсы алыңыздар. Басыма сәл бақ қонғанда, менің атым мақталғанда, арайланған ақ таңдарда, көңіл таңдай ақ болғанда, бұл жанымда. Сен барсың тек менде, келмейтін шектеуге, жадырап көктемде, нұрымды төккенде, көңілім күз болып, күңіреніп кеткенде. Өмірді сүргенде, қуанып күлгенде, жамылып мұң көрпе, жабырқап жүргенде, көңілсіз күндерде, ұйқысыз түндерде, ол жанымда. Беделім жер баспағанда, шыңға шықсам аспан алда, өмір мені көтеріп кеп, құздан төмен тастағанда, бұл жанымда. Сен барсың тек менде, келмейтін шектеуге, жадырап көктемде, нұрымды төккенде, көңілім күз болып, күңіреніп кеткенде. Өмірді сүргенде, қуанып күлгенде, жамылып мұң көрпе, жабырқап жүргенде, көңілсіз күндерде, ұйқысыз түндерде, бұл жанымда. Сен барсың тек менде, келмейтін шектеуге, жадырап көктемде, нұрымды төккенде, көңілім күз болып, күңіреніп кеткенде, бұл жанымда. Өмірді сүргенде, қуанып күлгенде, жамылып мұң көрпе, жабырқап жүргенде, көңілсіз күндерде, ұйқысыз түндерде, бұл жанымда. бәрекелді. Бәрекелді. Төреғали, мынау өзіңе. Рахмет көп. Қош келдің. Қош келдің, Қош құрметпен орныңа жайғаса бер. Төреғали бауырым, бір сөзіңде менің жалпы өнердегі тұсауымды Мейрамбек, Сәкен ағаларым кескен депсің. Соған бір тоқталыңқырап кетсек. Қашан, қай уақытта? Ол әңгіме айтылды сұхбаттарда, кейде осы ән әлемінде тұсауыңды кім кесті деген кездегі шынымен болған оқиға тұғын. Мұзарт тобы Байқоңырға ән сапармен келді. Сол мерекелік кештен кейін мені әкем дастархан жайып, сол кісілерді күтті. Сол кезде мен 6-шы сынып, болмаса 7-ші сынып оқитын кезім. Мейрамбек ағам осы бала тілек айтсыншы деп маған тілек берді де. Сөйтіп мен сөйлегеніме риза болды ма, мына баланы дворецте отыратын бала ғой, мына бала дворецтің вибінде жүрген бала ғой мынау деп, ары қарай Қазалыға бірге ертіп алып кеткен болатын. Стадионда үлкен концерт болды. Сол жерде ең бірінші ән айтқан кезімдегі тұсауымды кескен тұғым. Қандай ән? Шынберген Сүлейменовтің Арман құс деген әні болатын ол кезде. Бір шумағын. Жүрегімізден өрбіген екі арман ән, екі өзен біз
құралған екі арнадан, сен аймедің көк жүзім қалықтаған, ғашықтықтан мен күн боп жете алмаған. Бәрекелді. Қазақтың таланттары Мейрамбек пен Сәкеннен баталған өзіңе. Бізде әрине жолың ашық, әрқашанда Аллаң жар болсын демекшіміз. 3 жасыңнан бастап әкең осы үлкен өнерге өзі баулап, қасына ертіп жүрді. Ең алғаш осы қай өнеріңмен танылдың? Ән айттың ба, әлде өлең шығардың ба? Еске алып көрейікші? Өлең жазатын. Көк дәптерім болатын өзімнің. Ол кезде жаңағы мектептерде, бір мерекелерде ана туралы өлең жазып келіңдер деп тапсырма беретін ғой ұстаздар. Сол кезде өлеңдер жазам, бір-екі жерлері ұйқаспайтын енді. Соны әкеме келіп тексертем, сол кезде қып-қызыл қате болатын барлығы. Сөйтіп жай үйрендік, одан кейін кішкентай домбыра алып берді. Домбыраны да әкеме қарап отырып, солақай тартқаннан кейін мен де солай тарту керек екен деп ойлап, мен де солақай тартып кеткем домбыраны. Кейіннен Наурыз тойы болды, сол кезде 4 жастамын ғой деймін. Сол кезде әкемен бірге еріп сахнаға алғаш шыққам. Ортамызда Төреғалидың ардақты ата-анасы Төрәлі мырза және Аягөз ханым қош келдіңіздер демекпіз. 90 жылдары өзіңіз Бауыржан шоуда ойнапсыз дейді. Одан кейін біршама уақыт айтыскер ақын болып айтысқа қатысыпсыз. Ол кезде ізін қуып, барлық жерге баратындай жағдай ондай болған жоқ шыны керек. Төреғалидың әкесі сияқты менің әкем жетектеп апарған жоқ. Ерте өмірден кетті. Біршама ақындармен айтыстық. Қызылорда облысынан шыққан ақындар болды. Бауыржан шоуға келіп, Нұрмұқасан бар, Мұқасан бар. Дәл осы жасы ғой. Жас кезімде кіріп, бір 15 күн, 20 күндей қызмет етіп, сосын шама болмағасын елге қайтқанбыз. Үйдің жағдайымен. Бірақ үлкен белестерді армандадым. Өзім жетпесем де, Алла тағала есебін тауып, баламыз жеткізіп жатыр. Тәуба. Сондай-ақ енді ұзағынан болсын деп тілейміз әрине. Төреғалидың продюсері де өзіңіз екенсіз. Жалпы концерт ұйымдастыру, ән жаздыру, клип түсіру, осы мәселелердің барлығын өзіңіз айналысасыз тікелей. Қаржы мәселесі қалай шешіледі? Продюсер демекші, бір асып-тасып баратқан шеберлігіміз жоқ, бірақ жұрттың істеген біз де істеуіміз керек деп, жолымен өзі бәрін келтіретін уақыт, бәрін алып келетін өзі өмірде өнер. Мен мысалы эстрада әнші болады деп ойламағанмын. Темір жолшы болсын осы өнерді қойсын деп ол оқуға да түсіргім келген. Бірақ жоқ, маңдайы пешенемізге жазған нәрсе солай екен. Өзі келістіре береді екен өмір кезегін. Әрине, енді бағана айтып жатырмыз әңгімеміздің басында, кішкентай бөпе кезінен қасыңызға ертіп, өнерге ерте араластырдыңыз деп, дәл қазір барлықтарыңыздың назарларыңызды экранға аударғымыз келіп тұр. Тамашалайық. Айналайын тіліңмен, айналайын тіліңмен, самсаңды көрсің-ау, қамылы шыққан үніңмен, кеткішкен тайқылымым, бақыттымын бүгінмен, кеткішкен тайқылымым, бақыттымын бүгінмен, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, Ғажап көрініс. Қандай әсерде отырсың, Төреғали? Неше жаста едің алғаш үлкен сахнаға шыққан 2001 кезің? деп тұрген, 2001-да неше жастамын екен? Бұл не концерт болып еді? Бұл мектепте оқып жүрген кезім ғой деймін. Бірінші болмаса екінші сынып оқитын кезім. Қазіргі тілмен хит деп айтамыз ғой. Сондай әндер аз болатын бе? Или ән аз беді сол кезде? Бірақ барлығы танымал болып кететін. Концертті көріп, көзіме жас келіп жатыр. Мен бұл ұмытып кеттім, бұл уақыт адам өзі қарап тұру керек екен ғой. Бенефис шоуда бәрі бар. Біз үйде тұрып осыны көрмейді екенбіз шыны керек. Байқоңыр қаласында ГДК деген сарай болатын. Сол сарайда
ол кезде қазақтардан көп жеке концерт бере бермейді. Соны ұйымдастырып атын төре ән тобы қылып қойғанбыз. бәрекелді. Сондағы өнері Төреғалидың. Өзің барабанщик болғанға ұқсайсың сол топтың. Мен Олар арман сылап. болатын, мен сол ударник болғым келген тұғын. Әкем мұнайшы боласын деді. Содан кейін темір жолшы боласын Өзі деді. біраз таңдаған сияқтысыздар ғой, қайда баруды. Дәулеткерей сияқты, Мұхамеджан сияқты тіліп жіберіп, сойып айтатын, ақиқатты айтатын ақын болсын дейтін. Мамасы актер болсын, бір белгілі киноларда ойнайтын актер болсын деп тілейтін. Сіздің ойыңызда тағы темір жол менен Темір жолға жіберем деген. қазмай газ тұр енді. Сөйтіп жүрген кезімізде әнші болып кетті ғой. Бәрекелді. Екеуі де болған жоқ. Сондай-ақ енді Төреғалидың аяулы анасы, мінекей Аягөз жеңгеміз де келіп отыр екен. Қош келдіңіз дейміз. Енді балаңыз ерте өнерге баулыпсыздар. Жалпы бала Төреғалидың бір ерекше есіңізде қалған қылығы еркем еді. Қандай бір тәтті қылығы есіңізге түсіп отыр? Ерекше қылықтар енді көп, айта берсек, бұл өзі ерте өзі есейді деп айтуға да болады. Кішкентай кезінде бесікте тербетіп жатқан кезімде өзі ыңылдап отырып, өзі ұйықтап қалатын үнемі. Бір сол наурыздың кезі болатын, үлкен бір сахнаға шығару керек болды. Сонда бір костюм шалбар кигіздік. Костюм шалбар кигіздік та, соның аяғына ақ кроссовкимен шыға ғой десек, бұл шықпайым дейді ғой. Костюм шалбармен келмейді кроссовкимен шықпайым деп қырсығып шықпай қойған уақыттар бар бір. Сондай қырсықтық мінездер бар арасында. Былайынша қиын болған жоқ. Өте жақсы, мектепте де озат болды. Үлкен отбасында тәрбиеленді баламыз. Үлкен анамыз болды, ол кісі қазір өмірден өтіп кетті. Сол кісінің мықты тәрбиесін алды. Осы ұрсып, анау жаңағы үйтпе десек, ұрыспаңдар, бұл елдің баласы болады, бұл халықтың баласы болады деп айтып кеткен анамыз. Бәрекелді. Сол кісінің айтқандары қабыл болды деп ойлаймын өзім. Өзіңіз орыс тілі пәнінің ұстазы екенсіз. Орыс тілден де өзіңіз сабақ бердіңіз ба? Жалпы оқу үлгерімі қалай болатын еді Төреғалидың? Орысша қалай жалпы? Как дела десең? Үйде үлкен кісілер болды, мен жұмыс жасаған жоқпын, үйде отырдым. Әкесі екеуміз қосылғаннан бастап өнерде болды бұл кісі. Бұларды да баптау керек деген сияқты солай. Одан кейін енді ілесіп, артынан ұлымыз келді. Бәріне үйде айтқанда бап керек. Өзімнің жаңағы ешқандай карьерамды қуған жоқпын, өмірімнің бәрін осыларға арнадым десем болады. Оған өкінбеймін. Осы кезде бір қошемет сізге. Тағы да басқа қанша жалпы бала тәрбиелеп отырсыз? Олар өнерге жақын ба басқа балаларыңыз? Төреғалидан кейін өзінің ізінен ерген екі қарындасы бар. Екеуі де өнерден алыс емес. Фариза деген қызым бар, енді ол скрипкада ойнайды. Дина деген қызымыз ол кішкене енді әнге жақындау. Енді өнерден алыстап тұрған жоқ. Енді өмір көрсетеді. Әлі олар біреу 14-те, біреу 12-де. Кішкентай ғой әлі. Өмір көрсетеді, көреміз. Өнерден алыс емес. Бұйыртқаны болады бұл. Жүрегімде қалды сыз неге, сіз қалдырды сол бір қыз неге. Үмітіңді маған іздеме, үзер болсам енді іздеме. Өмір теңіз жаным бізге ме, қосылмады біздің із неге. Жазда қыста көктем күзде де іздеме. Іздесең де мейлі қаншама, таусылады таппай бар шара. Қараушы едім саған тамсана, енді мені жаным аңсама. Қаншайымның мені қансана, бақ жұлдызың қанша жанса да, көздеріңнен моншақ тамса да, аңсама.
іздеген. Назарларыңызды экранға аударамыз. Төреғали Төреәліұлы, қош келдіңіз. Барлығымыз Аллаға сенеміз ғой, Аллаға сыйынып. Мен өзім енді ата-анама сенем. Төреғали Төреәліұлы, сүйенерім сенерім, әке шешем дер едім. Осындай тәрбие болды ма сонда сізде? Енді тәрбие болғанда. Әкеңіз айтқан шығар, маған ғана сен, болды, басқа ешкімге сенбе деп. Жоқ, өйтіп, егер де мен өзім досыма болсын. Сіз маған көзіме қарап отырсыз, қорқып тұрған шығарсыз мүмкін. Егер де басқа біреуге сенетін болсам, мен өз еркіммен сенем. Ал енді ол әке шешеме сенем, ата-анама сенем деген өзімнің таңдағым. Бұл кеш қалмаңыз бағдарламасы ғой, иә? Сонау Байқоңырдан бұл бағдарламаға қалай келіп жүрсіздер? Сол өз Арнайы шақыртып беді? арнайы шақыртып, азамат бар, Ерлан Біләл баруымыз бар. Сосын үш жерде қыздар бар шақыратын. Білмеймін, сол бізді қаяқтында болған ба. Қазақстанда өнерпаз көп қой. Сөйтіп Төреғалиді ертіп келіп қатысқан неміз, бұнда енді ұмытып кеттім мен, шынын айтсам. Енді көріп отырмын. Әдемі әңгіме, негізі әке мен баланың арасындағы жарастық, ол арашында адамзатқа ұнаған бір керемет қасиеті бар дүние. Соны байқап отырмыз. Мынау 6-7 сыныпта айтысқа қатысқан екенсіз, сол кезде де әкеңізге қатты сеніп, тіпті әкеңіз сөзін жазып берген кездер болды ма? Шынымызды айтайықшы. Енді әншілер ән айтқан кезде өзінің даусымен айтқан сияқты, ақындар да кейде өзінің сөзін өзі жазып алады, міндетті түрде. Өзім жазып алатын, ең бірінші қатысып жүрген кездерде. 5-6 сыныпта жүріп, бағана көрсеткен әкем үстіндегі шапанды, сол шапанды киіп шыққам айтысқа. Ең алғаш Байқоңырда шыққанбыз. Ол ырымдап киіп шықтың ба әлде? Жоқ қой, шапан жоқ қой. Жалпы үлкен айтысқа қашан шықтың? Қалай, жалпы Жүрсін ағаның көзіне қалай түстің? Ол кезде мен Алматыда оқимын. Мен Қайнар Алагөзов деген осында жан бауырым бар, керемет айтыскер, ақын. Алматыға келуіме де бірден бір себепкер болған осы жігіт тұғын. Мен 6 оқып жүрген кезде Қайнар 8-ші сыныпта оқитын. Сонда екеуміз бір-бірімізді көрдік, достық сол жерде басталды. Бір-бірімізбен телефонмен сөйлесіп тұрамыз. Ол Алматыға кел дейді. Мен барғым келеді, Қайнарды көргім келеді, қасында жүргім келеді. Сөйтіп үйдегілердің де әңгімелерін құлаққа аспай арман қуып Алматыға оқуға түсіп кеттім. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының колледжіне. Сонда оқып жүрген кезде біз Астана қаласында жастардың айтысы болып, үлкен айтысқа іріктеу. Сол кезде біз Қайнар екеумізді де сол үлкен айтысқа қосқан тұғын, Жүрсін ағамыз сол кезде. Ендеше экранға назар аударып алайықшы, содан кейін әрі қарай әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Жігітке жете өнердаз, сөзімді болсаң аңдаған, әншілігімді Алладан, ақындығымда Алладан, Алла бергенді мін көріп тиісе бермесен маған. Ол Беленай. Ринатпен айтсам деп басым түсіп, шамамның келгенінше састырғанмын. Айнұрмен шыққан кезде әнге салып, өзіме қатар көріп дос қылғанмын. Құдай-ау бүгінгі күн не болмақшы, інісі ағасын кеп састырған күн. Бөлтірікке таланып қап жүрмейін, аузынан аман келіп, ай қасқырлардың, ай қасқырлардың, ай. Ал ортамызда құрметті қонағымыз белгілі айтыскер Дәулеткерей Кәпұлы. Қош келдіңіз. Кезінде Төреәлі мырза сізге осы Төреғалидың аузына түкірткен деген сыбыс бар. Қаншалықты рас? Бұл енді өтірікшінің куәсі қасында шығар, өтірік болса. 2004 жылы біздің мына Астанада Думан ойын-сауық орталығы ашылды ғой. Соның алдында киіз үйлер тігіліп, Наурызды сол жерде қарсы алып, елбасымыз сонда келеді деп, Балғынбек екеуміз сонда елбасының алдында айтысатын болып, сол жерге жиналып жүргенбіз. Сонда осы Төреәлі мырза келіп, соны Байқоңырдан осы қасында кішкентай Төреғали бар. Сол жолы осы кісілер келген уақытта менің 8 сері Бахрамұлы Шақшақовтың
Гауһартас деген жинағын мемлекеттік тапсырыспен құрастырып шығарып, соңында монографиям бар. Сол кітап шығып жатқан уақытта келді осы Төреғалиді ертіп, Төреәлі мырза. Сонда сол кітапты жазып беріп, тілек тілеген едік, жаңағы аузына түкіргенімізде сол. Онымен кейін ұмытып кетіппін, оның аузына түкіргенім қай бала екен. 2009 жылы осы Астананың тойындағы айтыста, паркте киіз үйлердің жаңағы ақындар түскен киіз үйге келіп амандасып, ақындарды бауырларын құшақтап жатсам, түрі таныс бір бала тұр, қайдан жүрсің сен? Мен Төреғалимын ғой, құтты болсын, жақсы. Баяғы менің аузыма сіз түкірген едіңіз ғой 2004-те деп есіме өзі салды. Мен ұмытып кеткен екем. Онда жаман жігіт болмайсың дедім. Сода мен өздеріңіз көріп отырсыздар. Тәңір тілеуін берген, өнерімен, талантымен әкесінің артынан ерген Төреғали айтыста да өзінің орнын биіктен белгіледі. Бағың жансын, бауырым. Пау десеңіз, не деген тілек. Жалпы айтыста осыны жеңбедім-ау деген бір іште. Мен жеңбеген ақындар мына жерде отыр. Солай ма? Ол Онда Қайнар Алагөзов бауырымыз қош келдің. Онда былай қылайық, өзіңнің жалпы Төреғалидің өміріне үлкен қатысың бар екен, жақын дос екенсің. Қолыңызға домбыра алып, осы сәтте бірденнен Төреғали екеуіңіз бір-екі шумақ айтысты ұйымдастырып жіберсек. айтыстың үлгісін бір көрсетіп жіберсеңіздер деп қолқа салғымыз келіп отыр. Сізді жеңбеген екен. Біз үшін өте қызық. Өнерді отқан жоқпын сауда көріп, Алланың бергеніне тәуба дедік. Қыдыралы ағамның алдындамын, отырған жоқпын бүгін жауға келіп. Шалқарда дауда жүрген жігіт едім, алғаш рет отырмын шоуға келіп Қаламыңда болмаса тым ептілік, Ақтөкенмен айтысу жүректілік. Дәукеңнен де ұялмай сөз бастадым, артымнан арсыздығым тіреп тұрып. Аға тұрып інісі сөйлемеген, шам жаққанда қызық қой свет тұрып Қалай бүгін төкенге берілмеймін, ағалар айтыс десе ерінбеймін. 2000 шақырымнан келсем дағы, мен бүгін шаршағандай көрінбеймін. Қайнарды жеңген жоқпын деп отыр ғой. Бірақ оған келісіп төгілмеймін. Мен де ағайын төкенді жеңбегенмін. Тек әншейін мен өзім жеңілмеймін Бәрекелді. Маған келді. Ал кәнекей. Тамаша, бәрекелді. Төреғалидің жауабы. Айтыста ақын болып табылайық Біз қалай ақын болып өлеңге жармайық Мен төкеннен жеңілмейм деп айтасың Бұл сөзіңіз болмасын тағы да айып. Мен негізі аянды да жеңе алмағам. Сол балдәурен айтысты сағынайық. Үшеуміз бір-бірімізді жеңбейміз ғой. Одан да дәулет керей ағаға жабылайық. Қалмайтын ақын бұл да бір, самғайтын ақын бұл да бір. Төреәлі әкесі менен екеуінде түрде бір. Қолындағы домбыра айтып жүрген жырда бір.
Söz саптауы керемет, ішіндегі сырда бір. Қалай туған айнытпай, ұқсамаса тумағыр. Бұл менің бауырым ет бағы жанған, сөздің мәні айтатын әні болған. Негізі жаратушы тәңірім ғой, әкесінің тілегін қабыл алған. Әйтпесе сахнада әнші де көп, сапасынан бұрындау саны болған. Бұл өзі елден озып туған бала, туа сала әкені қуған бала. Кіндік қаны төгіліп Байқоңырда, тұмсық қаны шалқарды жуған бала. Ақ төреш өзің айтар ақ тілегім, жүре бер жүзден жүйрік мыңнан дарабайы. Бәрекелді, рахмет. Жүзімде жылу бар деп, дейді арулар бері қара. Мен ұнатқан сұлулар көп, ал мен сүйем сені ғана, сені ғана. От болып күйгенімен, соншама сүйгенімен. Болса да ғашық кім мейлі, жүрекке әмір жүрмейді. Күйгенімен, өзге жан сүйгенімен, жүрекке әмір жүрмейді, тек сенден жаным гүлдейді. Гүлдей нәзік сырғар қыз баланы, мен өзіңді тере жанның, барлығынан қызғанамын, қызғанамын. От болып күйгенімен, соншама сүйгенімен. Болса да ғашық кім мейлі, жүрекке әмір жүрмейді. От болып күйгенімен, жүрекке әмір жүрмейді, тек сенде жаным гүлдейді. Түсіресің жиен сені, сынағандай шартың менің. Еркен бірақ сүйем сені, дәл осынау қалпың менен, қалпың менен. От болып күйгенімен, соншама сүйгенімен. Болса да ғашық кім мейлі, жүрекке әмір жүрмейді. От болып күйгенімен, өзге жан сүйгенімен, жүрекке әмір жүрмейді, тек сендеп жаным гүлдейді. Төреғалиді бүгінгі бенефисімен құттықтау үшін өздеріңізге танымалды, белгілі әнші актриса Айгүл Иманбаева келіп отыр. Айгүл, қош келдің деп микрофон кезегін өзіңе сұнбақпыз. Айгүл қайдан келіп отыр Төреғалидің бенефисінде деп ойламаңыздар. Қыдеке өзіңіз білесіз, біздің ұстазымыз бір Роза Қуанышқызының өзіңіздің менің
кейін бізден кейінгі балдар Бейбіт Қорған, одан кейінгі міне Түлеп ұшқан Есім Жүкенович Сегізбаевтың студенті, яғни ұстаздың алдын көрген. Есім Жүкеновичке бір дуғол шапалақ. Жас өспей ме, көкейт еспей ме дейді, сен сияқты жастарымыз дараланып шығып жатса, неге қолданбасқа, неге тілекші болмасқа? Сол тілекші апаңның өнердегі бірі менмін. Сенің диплом қорғағандағы спектакліңді барып та көргем. 3 спектакль ойнады. Үшеуінде де Төреғали басты рөлді сомдаған болатын. Оның өзі тегін емес, әншілігің бір өнер, ақындығың бір өнер, актерлық шеберлігің бір өнер. Оның барлығын қырлай берсең, асыл тасқа айналасың. Әр қадамыңа мен қуаныштымын. Бәрекелді. Төреғали, өзіңізді халыққа кеңінен танытқан, бағыңызды жаққан ән, ол Бол жанымда. Осы әнге тоқталайықшы, бұл әнге қалай кездесіп жүрсіз? Әдейі арнайы ұсынды ма? Мына жерде міне авторлар отыр. Өзі сол бенефис дегенге алыс адамдар келмейді ғой, барлығы жақындар. Иә. Осы жерде отырған Құрал бар, Аян бар, Қайнар, біз үшеуміз, ол үшеу мен бір өзім Төретамнан Шалқарға баратын. Ақтөбенің Шалқарына. Шалқарға баратын себебіміз, әкемнің жастық шағының көбі осы сол Шалқарда өткен. Әкем достары бар, әкеммен бірге еріп жүріп, мен тапқан достарым осы үшеуі. Қайнар той басқаратын, асаба болып. Мен қасында енді асабаның көмекші сияқты жүретін, ән айтам, арнау айтам, Аян бет ашады, Құрал музыкада отыратын, аппаратурада. Біз төртеуміз сөйтіп күн көретінбіз деп отырсаң. Тамаша. Біздің сол кезде Шалқар көліне барып тұрып, менің есімде қалды, бұлардың естеріне барма білмеймін. Айға қарап тұрып, армандаймыз. Үлкен кісілер ұқсап демалып қоямыз тағы. 6-8 сынып оқып жүрген жас балдар қарбызды ортасынан кесеміз, дастархан жайып. Сол кезде біз айтатынбыз, Алла қаласа біз қазақ өнеріне өзіміздің қолтаңбамызды қалдырамыз. Қайнар айтатын, біздің арамыздан бір Мейрамбек Беспаев шығады, Құдай қаласа деп айтатын. Аянды тағы айтатын, бір Шәмші Қалдаяқов шығады дейді да, енді Мұқағали өзім қоян бауырларым дейтін Қайнар. Сөйткен Қайнардың өлеңі ол Бол жанымданың алдында іздеме деген ең бірінші мен ән айтқандағы ең алғашқы әнімдің өзі ол Қайнардың өлеңіне жазылған. Тағы Төрешің дейді, көптеген әндердің мәтінін Қайнар жазған. Қайнардың жазғаны өзіме де ұнайды, маған ұнаған өлең елге де ұнап жатыр деп білем. Ол бірінші өлең күйінше поэзия нұсқасында болды. Кейіннен осының ән бір жазса Құрал жазады ғой деп Құралға екеуміз бірдей ұсыныс жасадық. Жаңа кезінде музыкада аппаратта отырып жүрген бала қазір міне елдің алаштың аяулысы айналып отыр. Менің өнерім, менің шығармашылығым осы жерде отырған адамдардың барлығына ортақ деп білем. Бәрекелді. Тамаша, ортамызда Қайнар бауырым. Келіңізге арнап. Мен қандай жағдайда болса да жанымда бол деп, сондай арнап жазғанмын енді. Поэзия өлең қылып. Енді ол кісі де бірақ келіндеріңізде ондай поэзиядан көп әсер ала бермейді. Содан кейін бұдан да көр әсерлік болсын деп, осы Құралға ән жазсаң қалай болады деп. Құрал ән жазып, Төреғали орындап, бағы жанған ән еді. Бізде мені болсын, Бол жанымданы болсын, басқа орындаушыға, басқа әншіге ұсынғанда дәл осылай әннің бағы жанар ма еді? Бағын жандыруы мүмкін, бірақ өзім үшін сол Төреғалидің айтқаны бір сәт жоғары болып тұрады ғой деймін. Әрине, бізде ең алғашқы тыңдағаннан кейін өте дұрыс айтасың. Содан кейін қыдыралған мәселе сол дауыстан да бұрын Төреғалидің дауысы жақсы ғой. Мен сосын айтам, Төреғали деген менің бауырым, танәлісінен адамгершілігі жоғары жігіт деп. Әннің авторы Құрал, өзіңізді микрофон кезегін алып пікіріңізді. Бұл әнсіз қазақтың тойы өтпейді десек артық айтпаймыз. Төрештің орындауында негізі біздің біраз әндер бар. Аллаға шүкір, Төрештің орындаған әндері осы халықтың елдің аузында құлағында жүртіп білеміз. Осындай жастар тыңдайды, тойда қосылады, өзіңіз айтқандай. Енді Төреғали мен қазір біргемін. Аласын күн арқалап Алматыға келіп, осы шаңырақта. Енді осы Алматыда бір арқа сүйейтін бір үйіміз осы кісілердің үйі. Сондықтан мен Төреғали екеуміз бір нанды бөлісіп жеп жүрік десек болады.
бол жанында әнін білмейтін, еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін жатқа біледі, ұнатады, тыңдайды, жалықпайды, ол рас. Олай болса, дәл бүгінгі Төреғалиға арналған бенефиске Төреғали ағасының өнерін ерекше құрметтейтін, жақсы көретін Ерасыл есімді кішкентай балапан келіп отыр екен. Ду қол шапалақпен ортаға шақырайық. Қарсы алыңыздар. Бәрекелді, ду қол шапалақ. Мінекей, кішкентай Төреғалилар өсіп келе жатыр. Қошеметтерімізді аямай. Ал енді байқап отырсың жағы Ерасыл Құлыншақтың балеті де мықты екен. Өзі әбден дайындалған екен. Киім-киінісі бәрінен бір ұқсағысы келген бір ниет байқалып тұр. Құдайға шүкір. Енді кімде кім болса да қуантатын шығар, осылай еліктеп, бой көтеріп, әйтеуір өсіп келе жатқан ізіндегі артындағы бауырларын, інілерін кімде кім көрсе деп ойлаймын мен. Енді анау басқа бір шетелдің әнін айтып жүргеннен гөрі, осылай қазақтың әнін айтып жүрген жақсы біздің қазақтың жастарына, қазақтың жасөспірімдеріне. Жалпы, сіз өзіңіз ақын бола тұра, әндеріңіздің орындап жүрген сөздерін басқа ақындарға жаздыратыныңызға таң қалып тұрмын да. Неге өзіңіз жазбайсыз? Жақсы ғой, өзіңіздің әніңізді айтқыңыз келген тақырыпты таңдап, оған өзіңіз... Бағлан ағамыз екеуміз айтатын «Қызғанамын» деген ән бар. Соның өлеңін мен жазғам. Тағы айтатын «Отанды сүй иманнан» деген әнімнің әнін әкем жазған. Бұл кісі сөзде жазады, мен кейде өзімде ән жаза берем. Бірағы бар, мен енді осы ақындардың ішінде өз әр заманның әр жұлдызы болады ғой. Сол кезіндегі Тұманбай ағаларымыз, Қадыр ағаларымыздың өлеңдері қандай еді, әнге жазылған өлеңдері қандай еді. Осы замандыкісі осы қазір аяммен қайнар деп білем мен өз басым.
Сондықтан осылардың Бәрекелді. жазған өлеңдері ұнайды. Тамаша. Қайнарға онда бір арнайы ду қол жапалақ деп қояйық. Еще тегін жазып береді. Қарамайсың айналаңа, қыр береске түнгайға, түнгі құлып мейрамхана дейсің маған гүл қайда. Жыр беремін гүл дегенің тиын тебен тұрмай ма? Ауыл жақта туғасын ба, келмей қойды ыңғайға. Жерден бақыт тапқандай, күлгенің сұлу, жерге қазық қаққандай, жүргенің сұлу. Аңқыған жусан, ауылда тусаң, саған жетпес жаным ау, бірде бір сұлу. Бір орнында тұрмайдым, бір күндіз түні шалқыма, Мерседеске мініп келу жүрегіңнің шартыма. Бауырларым аттанам бар, қарайлаймын артыма. Жүрегіме сыйғаның мен сыймай қойдың салтыма. Жерден бақыт тапқандай, күлгенің сұлу, жерге қазық қаққандай, жүргенің сұлу. Аңқыған жусан, ауылда тусаң, саған жетпес жаным ау, бірде бір сұлу. Жерден бақыт тапқандай, күлгенің сұлу, жерге қазық қаққандай, жүргенің сұлу. Аңқыған жусан, ауылда тусаң, саған жетпес жаным ау, бірде бір сұлу. Жаным саған айтып жүрген сырымда сыр шыным шын. Жылы қабақтан өтші бір жан жүрегім жылынсын. Асфальтты жарып өскен әп-әдемі гүлімсің. Сүйдім, сүйдім, сүйдім сені, салонсыз ақ сұлусың. Ай, жерден бақыт тапқандай, күлгенің сұлу, жерге қазық қаққандай, жүргенің сұлу. Аңқыған жусан, ауылда тусаң, саған жетпес жаным ау, бірде бір сұлу. Жерден бақыт тапқандай, күлгенің сұлу, жерге қазық қаққандай, жүргенің сұлу. Аңқыған жусан, ауылда тусаң, саған жетпес жаным ау, бірде бір сұлу. Төреғалидың інісі Еламан келіп отыр екен. Еламан, қаншалықты Төреғали ағаң өзіңе қамқор болып жүр? Өзім орыс мектепте оқығанмын. Төреғали қазақ мектепті бітіріп, үйіне барған кезде күнде орысша сөйлеш деп тесей беретіні бар еді. Оны қалай сөйлейсің, оны не деп айтасың, мама, папа дейсің, оны білем дейді. Анекдот айтшы дейді, орысша анекдот білмейсің. Ал екеуміз бірге білетін бір сыныпты айтайық, предметті. Ал математика дейміз. Өзім айтып қойса математика менен қатты біледі. Ал нені айтам? Өзі кішкентай кезден бастап математиканы қатты білген. Өскесін бір математик болады ма деп ойлағанбыз. Қатты қызғанатын, математика, русский язык, қазақ тіл бәрін білетін. Біз деген Еламан өзі қолымызға майшама алып іздеп жүргенбіз, математика жақсы әнші бар ма жалпы бұл әлемде деп. Бар екен ғой, Құдайға шүкір. Бәрекелді. Рахмет, Еламан. Сондай-ақ студиямызда танымал актер, Жаужүрек мың баланың қолбасшысы болған Асылхан Төлепов келіп отыр екен. Асылхан. Біз Төреғалимен есім Сегізбаев Жүкеұлы деген үлкен ұлағатты ұстаздан тәлім алғанбыз. Барлығымыз бірге оқыдық. Барлығы айтып жатыр, әншілік жағын айтып жатыр. Мен Төреғалидың актерлық жағын жақсы білем. Спектакль қойғанда басты рөлді Алдаркөсен ойнады. Сосын жаңағы этюд қойғанда жылқыны алатын Төреғали. Біз жаңадан келген кезіміз Алмарасанға
этюдта зерттеуге барамыз дедік. Төреғали ол кезде бір атты көрді. О, мен жылқы болам. Этюдтан жылқы алам, мен жылқыны көрсетем. Осы бір аптадан кейін экзамен болады деді. Анада жерде жылқы шауып бара жатыр. Бір қарасақ Төреғали жылқының артынан жүгіріп бара жатыр. Төреғали қайда барады? Қазір ана атты зерттеймін дейді. Жүгіріп бір қарасақ Төреғали жүгіріп бара жатыр. Жылқы оның артынан қуалап бара жатыр ана жерде. Бәрекелді. Тамаша. Аян бауырым, өзіңізге сұрақ. Төреғалидың қазір елге танылып, аты дүркіреп тұрған уақыты. Сіздерге сол баяғы Төреғали ма, әлде ептеген жаңағы жұлдызды бір кішкене бір нышандар жоқ па деген сияқты? Төреғали жалпы бізге емес, халыққа да ондай жұлдыздық қырын көрсетіп, бір жаңа тәкаппарлық, менсінбеушілік танытқан ешқандай жерде көрген жоқпыз. Көріп атсақ, достарым қасында жылатып айтатын, айтып отырамыз. Ондай болмайды, сен халықтың адамысың деп. Ондай қырын көрген жоқпын. Рахмет үлкен. Енді сұрақ өзіңізге, мен де болам сендей жұлдыз депсіз. Бұл кімге қаратылып айтқан? Бұның бәріне кінәлі ана отырған жігіт қой. Жауап ретінде жазылған ән сияқты. Кімге? Кімге, қалай шығып еді осы туралы? Осыған тоқталайықшы. Айтсаңызшы дейді. Мен бұның төрешің болсын, жаңа бол жанында тағы да сүй жаным деген әндер бар, Қайнардың мәтініне жазылған. Енді оны авторы отыра мен жауап беріп отқан ыңғайсыз болар, бірақ енді арасында менің тапсырыстарыммен де жазылады кейбір сөздер. Айтшы өзің. Ал, енді бір айтайық. Қазақ сахнасының, эстрадасының бір жарық жұлдызына, аяулы ару қызына енді бойдағы жігіт болғаннан кейін ғашық болады, өзінің айтуы бойынша шығарылған ән болатын. Негізінде көп әндердің сөзінде Төреғали өзі кеңес беріп отырады, мынаны былай қылсақ, мынаны былай қылсақ деп. Менің өзім басыммен шығарғаным, өзім ойланып шығарған іздеме деген. Оны да алдында бір бағдарламада Төреғалиға қояды ғой, неге іздеме деп айтасыз әнде деп. Оны Төреғали жауап береді. Оны менен емес Қайнардан сұраңыз деп. Ол жерде Қайнар мен болған жоқпын ғой. Осы жерде жауап берейін деп едім соған, іздеме деп неге шығарғаныма. Оны да үйдегі келініңізге арнап шығарғанмын. Осындай Астанада, Алматыда, гастрольде жүргендерде көп іздемесін деп. Тамаша. Жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, бір өнердегі жүрген тамаша қызға ғашықтық сезімнен. Сіздің ғашықтығыңыз ба әлде? Сізге қатысты ма? Төреғалидың ғашықтығы ма соны? Төреғалидың ғашықтығы. Ол қандай қыз, онда ашып айтайық енді. Ол әнші ма, айтыскері ма, актриса ма, кім болды? Дәулет жақсы біледі, Дәулет жақсы біледі. Әлде тележүргізуші болды ма екен, кәніке? Дәулет, мына бенефис шоудың жалпы бағдарламасында ол ашылып, ақиқатты айтамыз. Бұл жерде шындық айтады деген соң келдім өзім. Ашып, мына халықтың көзіне бұлай. Уа, халқым. Бұл қалай болып еді енді? Негізі ол... Актриса ма, әнші ма, тележүргізуші ма, ол кісі кім болды сонымен? Оны айтам, қараңыз. Ол бұлай болды. Төреғали жалпы жүрегі жалт еткенге ғашық бола қалатын адам емес. Сезініп, бұлай көріп, біліп, сосын барып ғашық болатын адамда. Оның нақты біреуін айту қиын. Сіз енді бұлай да қаша алмайсыз, енді айтыңыз енді бұлай ашып. Төреғали, өзің жауап берсең. Айтшы сен, мен айтсам. Сіздің тапсырысыңыз Төреғали жауап тұрайық десем бе? Болам мен де сендей жұлдыз, ей көресің, ай көресің деген бар ғой? Ал. Енді қазақ өнерінде жүрген сұлу қыздар көп деп айтып жатыр жігіттер. Енді соның астын сызып, мынау деп айтудың қажеті жоқ шығар. Бірақ сол өнерпаз қыздардың біреуіне арналған Қайнардың өлеңі төрешің деп аталады. Мен есіме түсті кімге ғашық болған. Ол қазақстандық әнші емес. Ол Бейонс дейсің ғой. Дженнифер Лопеске ғашық болып жазған. Әйтеуір құтылудың амалын жасап айта салдыңыз. Жақсы. Жарайды, қабылданды. Ендеше сол төрешім әніне кезек берейік. Сахна төрінде Төреғали Төрәлі. Қарсы алыңыздар. Естен кетпей қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыл алмай жүрміз. Болам мен де сендей жұлдыз, ей көресің, ай көресің. Естен кетпей қойды
жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Болам мен де сендей жұлдыз, ей көресің, көресің, көресің. Жоқ, сен маған жоқ деме, өкпелеме, сен мейлі өкпеле. Мен біреумін жерде де көкте де, жаным, жаным, жаным. Кетпей жүрсің тек сен, жаныңа жетсем, келіншегім етсем. Болам қателесіп кетсең, мен төрешің, төрешің, төрешің. Мен болам төрешің, таны алсаң, жігіттің төресің. Төрешіңе бір күн көнесің, жаным, жаным, жаным. Кетпей қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Болам мен де сендей жұлдыз, ей көресің, көресің, көресің. Ал енді арамызда өзіміздің жігіттер тобының бір әншісі Бағлан бауырымыз отыр. Төреғалидың өзінің бір сондай бір қасиеті бар, адамның елжіреп, бауырыңа кіріп кетіп, бұрыннан танитын адам сияқты араласып, сонда бір тез, бір бауыр басып тез араласып кетті. Сонымен енді 7-8 жас бізден кіші аға деп солай сыйлап тұрады, ағалап тұрады. Онан кейін айтатын ойда бір үлкен кісілердің ойы айтатыны, кәдімгідей бір ақыл сұрасаң, бір сұрақ қойсаң, бір күтпеген жауаптар келеді. Сонан кейін мен өзім таңғалып жүрдім, кейін сұрастырып, бір күн байқамай неден көріп қалдым, айтысқанын көріп қалдым. Кейіннен кейін барып ақырындап тіптім жақсы көре бастадым. Бір студияға бір жұмыстан, бір қонақтан шығып барып қалсақ, жаңа қызғанам деген өлеңді аранжировкасын жасап жатыр екен. Сонымен ана өлең ұнап қалды маған. Сонымен сол табан астында соны дуэт айта салайық деген ой келді. Сөзі де бәрі реті келіп тұр. Бір оңай жазылып кетті енді. Содан сыйластығымыз артып кетті. Сол кездің өзінде жаңа іздеме деген әнді жаңадан жазып жүрген кезде тыңдатып жүрді. Сол кезде біз ақырындап айтатынбыз. Төреғали, Алла нәсіп етсе жұлдызың жанайын деп тұр. Өйткені сахнаға әншілеріміз көп қой, ән айтып жүрген, бірақ сөзге қаруы мықты әншілеріміз өте сирек. Енді Төреғалидың мұндай сөзге өнері болғаннан кейін мен сендім. Өзіндік бір орны болсын деп тілек айтқым келеді. Тамаша, үлкен рахмет. Онда тура осы жерде Бағланды Төреғалимен сахнаға шақырып, Қызғанамын әніне кезек береміз. Тамашалайық. Жерден алысқа кеткім келмейді, ақылымнан адастырдың ай. Менің жаным білмеймін әдемі екен, қызғаныш па қызбалық па екен. Сені қатты сүйгенімнің дәлелі екен, досымнан да қызғанып кетем. Қызғанамын
ғашықтар әнін бере жаным менің мен ғана елемеуші ем ешкімді ескермеуші едім баурап алдың қылығыңменен ешбір жанға оп оңай дес бермеуші едім байлап алдың бұрымыңменен қызғанамын қызғанамын өзге түгіл өзімнен жаным қызғанамын қызғанамын өзім түгіл көзімнен жаным қызғанамын қызғанамын сендегі әсем сезімді тәтті қызғанамын қызғанамын өзге түгіл өзімнен қатты қызғанамын қызғанамын өзге түгіл өзімнен жаным қызғанамын қызғанамын өзім түгіл көзімнен жаным қызғанамын сендегі әсем сезімді тәтті қызғанамын өзге түгіл өзімнен қатты Қыдекенің үстіндегі мына бір әдемі костюмды ұсынған бестселлер сауда белгісіне алғысымызды білдіреміз. Экранға назар аударайық, алғашқы клиптерінен үзінді болсын. Әкеге ұқсап тудым ба, әке жолын қудым ба, еліктірген әуені, көлде қазды қудым ба, соншалықты әдемі, салдырыны судым ба. Төрәлі мырза, бұл бір сол кездегі бір клиптердің біреуі сияқты. Сіздер енді бүгін көңіл толқытыңыздар, шыны керек. Сол ең алғашқы басып жатқан қадамдары ғой. Сосын бір қосылып ән айтуға тура келді. Қасына өзім шығайын деп. Бұл клиптің Қанат бауырымыз әнші кәдімгі белгілі қазір. Баласы да әнші, жан-жағы әнші айтпайыптар. Ақтөбеде тұратын. Сол Ақтөбеге барған кезде сол мен түсіріп берейін еді. Мен бір үлкен ойым болып жүрді. Қазіргі қандай ой болса, менде сондай бір ой. Бірақ сценарийін бәрін өзім жаздым. Басында осылай қамшыны үйретемін балаға, атты қалай баптау керек, ер азамат не істеу керек, соның бәрін көрсетіп, соңында атқа өзін отырғызып, өзін шаптырып жіберемін. Әке мен бала деген клипіміз кішкентайында айтқан. Мына клипті тамашалап отырып, шын мәнде өзің Нұр Мұқасандағы Мұқасан ағаңа қатты еліктеп өсіпсің. Мұқасанның бір қатты еліктегенің осы бейнебаянда қатты байқалып тұр. Иә. Енді ол дұрыс қой, табиғи құбылыс, жас әншінің алдағы аға буындағы өзіне ерекше ұнайтын әншілері болады. Сондай-ақ тағы кімдерді тыңдап, кімдерге еліктеп өстің? Өзі бір еліктейтін уақыт еді ғой сол кезде. Кішкентай кезде, ол кезде Қыдырәлі ағалар енді ол Мұзарттың алдында ол кезде Нұр Мұқасан бар ма еді, жоқ па еді, мен білмеймін. Ескі концерттерді көретінбіз бірақ сол кезде. Кейіннен Нұр Мұқасан ағама еліктеген себебім, мен тек оны теледидардан ғана көрген жоқпын, үйде күнде көретінмін әртістерді. Өйткені әкемнің достары болып келеді, Мейрамбек ағамыз келеді. Сол үйге келіп жаңағы мына жерде отырған, ол мына жерде шай ішкен дегенді барып далада есін алдында ойнап жүріп, балдарға мақтанып қоса айтып жүремін оны. Сол адамдар үйге келіп кетіп қалғаннан кейін біртүрлі болатын өзім. Жалғызсырап қалғандай, мен бір солармен бірге жүру керекпін деп ойлайтын тұғымында. Еліктегенім рас. Айнаға қарап тұрып мен пародияларын салатын. Бір айнаның алдына қараған кезде бағана үлкен шапанды киіп алып айтыскер ақын болып отыратын. Ақындардың келесі жұбы деп Жүрсін ағамыздың дауысын өзім салам да. Төреғали Төрәліұлы деп өзім шақырып алам өзімді айнаның алдында. Сосын келіп домбыраны тартып отырып анаған айқайлап ұрсам, сосын сенің немеме айтсын кеп отыр ма? Сондай балармандар, шынымен адам ниет дейді ғой. Арман, мақсат, арман жұмаққа бару ғой бәрімізде. Ең бастысы Құдай шынымен де ниеттенсе соны көреді екен, ол болады екен. Бір қарасақ енді сіздер жүргізіп жатқан бағдарламада басты рөлде отырмыз ғой. Дұрыс, енді қазір мына төрде жарқырап отырсыз. Үстіңіздегі
киім, сырт келбетіңізге бір ерекше көзіме түсіп отыр да, мынандай заңды сұрақ туады. Бүгінгі таңда ел танитын әншісіз, жалпы сахналық образдарыңызды, стиліңізбен жұмыс жасайтын арнайы мамандар бар ма, әлде өз талғамыңызға жүгінесіз бе? Продюсерім әкем болса, қалғандарын жасайтын ол менің анам. Осы кісілердің... Стилистіңіз анаңыз. Осы кісілердің пікірінен асқан шынайылық жоқ еді. Жағаны ашып тұрады бір жағынан, барлық жағын қамтамасыз етті. Енді өздеріңізде ата-анасыздар ғой, балаға деген құрмет қалай болатын жақсы сіздер білетін шығарсыздар менен гөрі. Бірақ әкем сол даладағы жұмысымды жасап отса, анам сахнаға шығатын киімдер болсын. Бәрекелді. Не деген талғам мынау. Тамаша, тамаша. Құдай қаласа енді жаңа Еразыл кішкентай баланың өзі еліктеп шығып жатқаның өзі жалғыз мен емес, қазақ халық үшін үлкен өнеге деп ойлаймын. Шетелдің жаңағы сырғасын тағып, ауын түсіріп, шалбарын балағын киіп тастап, сахнада жүрген әншілер көп қой. Сол балдар болашақ біздің қазақилығымызды ұмытпасын деп. Ол былай тұрсын, Төреғалидың мен таңғалдым, өзім барып та көрдім. Шақырып тұсауын кестерсек бола ма, екеуіңіз келіп тұсауын кессе бола ма деп барсақ, атын Төреғали қойып қойған екен. Жақында бір 27-тен астам Төреғали бар екен. Бұл Төреғалидың да үлкен Төреғали ағаларымыз бар ғой, профессор, психолог. Бірақ осы Төреғалиға еліктеп, сол балаңыздың атын қойып деп. Жақында 2 бала өмірге келді. Оларда қоңырау шалып сұрады, екеуінің атын қойын деп. Сосын енді біздің ол бір лицензия жекелеп алған атымыз емес, қойыңыздар десек, үлкеннің атын Төреғали, кішінің атын Төреәлі қойып қойыпты жа. Бәрекелді. Үлкен азамат болса, неге қуанбасқа? Құдай қаласа 5 жылдан кейін Төреғалидың сол қазіргі өмірге келіп жатқан азаматтардың өзі үлкен жетістіктерге жете берсін деп тілек айтамыз. Кім шынымен ән жырымның ырғағы сәйкес келеді жүрегінің дүрсіліменен шалқып көңіл шаттық елсін әсем әуен тәтті күйімсің көңіліме түрлі ой салған до ре ми фа соль ля симсің көңіліме түрлі ой салған соль ля симсің саз төгеді сан түрлі махаббат перне есіміңді атап өткенде сақтаулы тұр жетәріп жетәуен болып жүректейтін нота дәптерде шалқып көңіл шаттық елсін әсем әуен тәтті күйімсің көңіліме түрлі ой салған до ре ми фа соль ля симсің көңіліме түрлі ой салған до ре ми фа соль ля симсің ескен жырдың әніндей естілген елге махаббатың ескірмеген бе күмбірлеген кеудеңнің сол жағындағы сол көлденді ешкімге берме шалқып көңіл шаттық үйілсін әсем әуен тәтті күйімсің көңіліме түрлі ой салған до ре ми фа соль ля симсің Өзің мысалға Байқоңырда туып өстің.
Біз деген анау Ұлытау Қарсақбайда жүріп, ғарышкер болуды армандайтынбыз. Сен армандадың ба бала кезінде? Енді бала кезде айта беретін едік қой, летчик боламыз деп, ана боламыз, мына боламыз деп. Мен бірінші сынып оқып жүрген кезімде екінші сынып аралық жігіттер сұлтаны болған. Сонда ең соңында балдардың барлығын қаз-қатар тұрғызып қойып сұрап жатырсыз. Кім болғың келеді деп, біреуден сұраса, президент болам дейді, біреу ғарышкер болам дейді. Сонда сен кім боласың деп менен сұрағанда, мен ақын болам деп айтқан екенмін. Енді сол Байқоңырға жиі барып тұрасың ба? Құрбан айтта барып келдік. Ар жағында Аралда өзіміздің кіндік қанымыз тамған жер, тегіміз сол жақтан негізі. Айдарбек деген үлкен ақсауытты батыр бабамыздың кесенесі қойылып, ескерткіші ашылып, соған үлкен өзіміз әкемнің ұйымдастыруымен гала концерт бердік Аралда. Дәл осы жерде бенефис шоудың дәстүрлі сыйлығы, яғни Төреғалиді ортаға шақыра отырып, Байқоңыр туралы тегін айтып отқан жоқпыз. Шын мәнінде қазіргі тартылатын сыйлығымыз да соған қатысы бар. Енді ғарышкер болуды армандамасаңыз да, өнердің ән әлемінің ғарышында биікке самғай беріңіз. Жаратқан жар болсын әрқашан берекелі. Үлкен ниетпен бенефис шоудың атынан мына бір тамаша сыйлығымызды қабыл алғайсыз. Сыйлық студияға. Бәрекелді. Тамаша. Тура ортаға қойыңыз. Ал сіз мініңіз десең бе? Бұл жерде 92 деген күшті екен. Мінекей. Андыба деген сияқты ғой. Үшінші түні қосып жіберсек, ГГГ деген сияқты болып шығайын деп тұр екен. Головкин бауырымыздың. Бірақ бұнымен сыйлығымыз таусылмайды, тағы да бір сыйлығымызды алдырайық, Қанекей. Атқа мінгенді жақсы көресің дегенді естідік. Және екеуінің басы жылқыдан басталған екен. Мінекей. Мынау бағанағы өзің ет үйт жасайым деп әбден зерттепсің ғой. Осы жылқымалы қасиет әрқашанда тек қана жақсылық, биік белестерді бағындыруыңды, аман есендігіңді тілейміз. Көп рахмет, өте қатты қуаныштымын. Байқоңырға енді ат болдырып қалған кезде ракетаға мінесің, мына жерде есігі бар, байқа. 90 ауыз сөздің тобықтай түйін өзіңізге сынбақшымыз. Сіздерге көп рахмет. Мен ризамын. Елдің алдында тұрмын дәл қазір. Оның үстіне эфирден көріп жүрген адамдардың дәл ортасында тұрып, эфирден енді қарасаң жұрт мені көріп жатыр. Бұл менің кішкентайымнан менің өзімнің арманымда болатын, мақсатымда болатын, осылай өнер жолында жүру, ол менің ата-анамда арманы болатын. Ел аман, жұрт тыныш болсын, қазақ өнерпаздары жасай берсін, қазақ өнері жасай берсін. Ал енді бенефис шоудың ракетасына мініп аспанға өнеріңмен бірге самғай бер, биіктей бер, өсе бер, өне бер деп. Бенефис шоуда бәрі бар. Әнде, әңгімеде, сыйлықта, сыйлық қонақта осында. Ендеше әр сенбінің кешінде бенефис шоуға асығыңыздар. Астана, бенефис шоу. Бенефис шоу. Алматы алтын шаһарым, қаланың нағыз тарасы. Оңтүстік міне осындай ай, қызығып бәрін қарашы, қызығып бәрін қарашы. Сөзіңді әрі шалғайын, өзімді айтып жырымнан, Қызылжар дейтін мекен бар ай. Ақжандай ақын туылған, Қостанай астық өндіріп,
қарағандай түспес тұғырдан, 80 көл аққан Көкшетау, сұлудай 80 құбылған. Солтүстігімнің жерінде ай, құт береке бар бұрыннан, құт береке бар бұрыннан. Өскеменімнің өңірі, ұл абай туған Семейдің ай. Еліме бөлек орыны, халыққа жылу сыйлаған Қарағандының көмірі, жезқазған кенді аймағым, Сәтбаев болған серігі, Арқаның бесік даласы, тербеген салмен серіні. Сарыарқа қандай кең болса ай, қазақтың сондай көңілі, қазақтың сондай көңілі. Атырау абат шаһары, кем емес ешбір шетелден, қонақжай елді табасың ай. Ақтөбе дейтін мекеннен, Оралда жырау ақын көп, аумайтын сөзі шекерден, Маңғыстауымда батыр көп, жасқанып тұрмас бөтеннен. Мұнайды берген батысқа, Құдайға тәубе етем мен. Батысым менің осындай ай, намысын тудай көтерген, намысын тудай көтерген. Болмаушы жалғыз аллам бар, тәуелсіздігім тәубем бар. Біз қазақ дейтін ел едік ай, Аллаға ғана иланған. Тәуелсіздікті алғалы, басында бағым жаңғалы, қазаққа қазақ би болған ай. Астана бізге сый болған, желбіреп тұрған көк тудың астына елім жиналған. Елім деп жырды төккенде, ерінбе ешбір қиналған. Жасайды жаза қазағым, күн сайын кірсін ажарың. Қазақстанды сүйіңдер ай, отанды сүю иманнан, отанды сүю иманнан, отанды сүю иманнан, отанды сүю иманнан, отанды сүю иманнан.